Ассалаумағалейкум қазақ елі, ассалаумағалейкум достар. Міне қайтадан осы Белый ветер деген дүкеніне келдім. Бір жыл бұрын келетімін мына жерге, түсіретін көрнекті ақпарат туралы көрсететімін. Енді міне көрсеткім келеді. Ешқандай өзгерістер жоқ мына жерде. Тек бір орыс тілінде, қазақ тілі көрмей жатырмын. Міне қазақ тілі жоқ мына жерде. Осы жерде анау Сұлтановпен құрылыс болды мына жерде. Не бәрі бір тек орыс тілінде, Ресей Федерацияның тілінде, қазақ тілі жоқ. Өкінішке орай. Ассалаумағалейкум. Сізде мына жерде қарасам бір қазақтың сөз жоқ. Неге? Мен бір жыл бұрын келетін мына жерде, естіген шығарсыз, иә? Мына жерде бір орыстық бір кісімен, Сұлтанов деген. Сол кезде мен айтатын, заң бойынша сізде мұнда мемлекеттік тілінде ақпарат болу керек. Орыс тілінде қойсаңыздар, ағылшын тілінде қойсаңыздар, өздері білесіздер. Бірақ мына жерде қазақ тілі болу керек. Дұрыс па? Білмеймін. Мен білмеймін, неге мына жерге қазақ. Администраторды шақырыңызшы мына жерге. Шақырасыз ба, шақырмайсыз ба, білмеймін. Шақырыңызшы, айтайын соны. Сол бір орыс тілінде ғой ақпарат, қазақ тілінде жоқ. Мысалы, часы как будет қазақша? Сағаттар. Иә, сағат сөз қайда осы? А? Зан бар, зан. Администраторды шақырыңызшы. Міне, осы Белый ветер мемлекеттік тілі сыйламайды. Заңды бұзып жатыр. 21 бап тіл заңдары. Міне, мына жерде жоқ екен. Қазір директор мына жерге жоқ. Ау? Қазір мына жерге директор жоқ. Директор осында ма? Ол осында, бірақ қазір мына жерге Бірақ немене? жоқ мына жерге. Жоқ, мұнда кім енді старший? Директор. Сол қайда? Ол 1-2 сағаттан кейін келеді. Оның орында кім? Сіз ба? Кім? Мен мына Енді директордың орында біреу қалдырмай ма? қазір мен оның визиткасын беремін сізге. Жоқ, маған керек емес визитка. Не істеймін ол визиткамен? Міне, былтыр маған қарсы шығып осы Белый ветер. Тек бір орыс тілінде бәрі. Міне, накопитель деп. Сонда біздің мемлекеттік тілімізді сыйламайды мыналар. Міне, осындай. Міне, материнская плата деп. Графический планшет. Солай, жағдай өкінішке орай.